Не ғой саған? Ертегі ғой. Оқып берейін ба саған? Ертеде еш күжені бөртеде бір керемет ананың ұсқынсыз келіні болыпты. Сен айтып жатқан жоқпын мен. Сол ұсқынсыз келіні енесіне күн бермей. Ой, апа, мен туралы айтып жатсыз ғой, біліп тұрмын ғой мен. Сен туралы тыңдаса енді тақанса. Сол келіні артынан келген жалғыз ақ орамалын тастамай, жатса да тұрса да соны... Ой, апа, мен туралы ғой мына біліп тұрмын. Тақанса тыңдаса енді адамды. Сол ене бір күні күндердің күнінде ойланып, баласына айтып, бір сабатып алғысы келіп жүргенін... Ой, апа, айттым ғой, мен туралы айтып қойсын бұл. Сен туралы емес деймін. Түсірмейін. По секрету айтайын, жаңағы ертегідегі келін менің келінім. Домой пойдешь. Я просто в баню один раз хочу сходить. Ертең кимейсің ғой ана не? Ертең жоғалса соны менен іздейсіңдер ғой? Тышқан жерлеріңе тастап. Кимейдің деп лақтырасыңдар ғой? Жинап ал. Қасында жетер. Қайсың давай? Короче, сұрақ бар. Давай. Сен осы туалетке барған кезде қай қолыңмен сүртесің? Сол қолың? Туалетный бумага не үшін? Соны білмейсің ба? Сен қай қолыңмен сүртесің? Конечно, туалетный бумагамен ғой. Не үшін ол туалетный бумага? Туалетный бумага. Бит жасың. Бірінші қолмен алып сүртсей барып. Қоясың ба? Мен бұл приколды білем. Қай қолыңмен сүртесің? Сол қолыңмен салфетканы аласың, туалетный бумаганы аласың, сүртесің. Шли көтің сүрткен айтпай шығарсың, жеркенішті. Жаным, если ты хоть немного любишь меня, то скажи мне. Я бы все отдал, но тебе, похоже, это все не нужно. Жан, Айжан, сен жақсы көрген кезің ғой, маған тұрмысқа шығасың ба? Сәбит, мен білем сен не айтқың келіп тұрғанын. Я, Точно? Мен келгенде сенің қолыңа қолыңмен ұяласың, ұнайсың маған соныңмен. Басеке, сізге жаңалығымыз бар. Айта бер. Әйеліңіздің аяғы ауыр. Охо, жақсы екен ғой жаңалықтарың. Көрмегенге бір жыл болды ғой әйелімді. Сол ренжімесең, Жәке, байқамай қалдық. Күшік, мына баланы алда шақыр бар сөйлесін яқа. Жәке, бірақ бұл кінәсі жоқ. Бала бұдан емес. Кімнен енді? Білмей тұр қосыл. Білмей тұр қой. Қосыл, Жәке, ренжімеңіз. Бірақ Жәке, менде жақсы идея бар. Қандай дейсіз ба? Қараңыз, бала туылады ғой, иә? Сосын анын аламыз да, шарға тығып қоямыз да. Пақ дейміз, кімдің аты шығады, сол әкесі болады. Жақсы идея екен. Жоқ, жақсы Жәке. Жақсы Жәке. Все, давай. Түсінбедім, берген, Baby, sorry, baby. Пожалуйста, one раз, sorry. Пожалуйста, one, sorry. No smoking, sorry, пожалуйста. One раз. Я не поняла, что за девушка? Это девушка, да? Да. Просто понравился. Ну, если понравилось, что?
Будет всех лайкать, что ли? Я не лайкаю я. Дорогая, пожалуйста, прости меня. Это моя сестренка. Пожалуйста, у тебя сюрприз здесь. Я тебя порадую. Бармайсың, қайда барасың менсіз, а? Мынау не киіп аласың қызға? Осылай қыз киіне ма? Бос жанына. Баршы жүрмақ қой екеуміз. Надоелся. Базар жоқ қыз ғой, қатын болатын қыз екен, Нормально сөйлеңдер. Жанна, кешірші, Жанна. Қыздар, гүл. Осындай екеуміз екі келіншегіміз рахат жары. Давай көрейін. Күшті екен одан. Бәрі екеуіңгі де күшті екен. Ей, бірдей ғой. Ішем. Мәсі, екеуің де әдемісің, ең әдемі қызсыңдар. 200 мың теңге алдым ба сен көрген? Қымбат. В смысле 200 мың теңге? Сонда семейка 199 мыңға алып. Мың-ақ теңге ғой, мың-ақ. Қазір біткен жоқ па? Қазір вагонда жуар барма санақа. Екі қатын бәле болды. Барна. Нағыздың фигурасын күштісін-ай. Блин, мен де фигурам осындай болса ғой. Мен күйеуім мынаны көрсе аузынан сілекей ағып кетеді жаңа. Мен күйеуім мен уже жақсы көрмейді қалған шығар андай қабақ. Опа. Бәрі екі үш. Жан, мынау саға. Жан. Не мұты ұстамасың, шынды ма? Жан алмаған ба? Анағыз көрдің ба анағыздың фигура? Найдия саған сондай қыздар, иә? Құмаша, ең күшті фигура сендерде. Ол қошжаннан қырыш қабақты. Білесің ба, пальтоңды аласың да теріс қатып киіп аласың. Артқа тұрсаң көтеріңгі сияқты фигура. Дерске 90. Еще мен деген сенен қыстың ортасында қарбыз сұраймын. Қыстың ортасында қарбыз. Білесің ба, ана қыздың шуба сұрағаннан сен қыстың күні қарбыз сұраған өте арзанырақ келеді жаным. Жан!